Жасот басы тұрғыны бағдарламасының бастапқы жарнасы 10%-дан аспау керек. Мәжіліс депутаты Дәулет Мұқаевтың айтуынша аталған бағдарламаның бастапқы жарнасы бүгін 50%. Жастарға мұны жинау оңай емес, ал бақыт отбасы бағдарламасы бойынша аймақтарда несиелеу мөлшері 15 миллион теңге деп белгіленген. Бұл қаражатқа көппалалы отбасылар тек бір бөлмелі пәтер рәсімдей алады. Сондықтан депутат мемлекеттің баспана бағдарламаларына өзгеріс енгізу қажет деп санайды. Айта кетейік, бүгін алғаш рет мәжіліс отырысы республикалық арналардан тікелей эфирде көрсетілді. Бұл заң шығару органының ашықтығын паш етеді. Осы күні мәжілісте 50-ге жуық заң жобасы қаралып жатыр. Мемлекет басшысы еліміздің қарқынды дамуы үшін алдағы 5 жылда сапалы заңнамалық негіз жасауды тапсырды. Бұл үшін барлық алғышарт жасалған, мәжіліске заң қабылдау өкілеттілігі бүгінгі күнде толығымен берілді. Енді жүк те, жауапкершілік те бізге түседі деген сөз. Сондықтан депутаттар үйлесімді, тиімді және жүйелі жұмыс жасауы қажет.